2 жыл бұрын біз аққан ауруына шалдыққан 3 жасар Алихан Өтиев туралы айтқан едік. Сол кезде жүздеген қазақстандықтар қан тапсырып отбасына қол ұшын созды. Қазір бала Израильде ем қабылдап жатыр. Ата-аналары отандастарымыздан тағы да көмек сұрауға мәжбүр. Алиханның анасы көзіне жас алып, ауруханадағы бөлмені безендіріп жатыр. Баласының туылғанына 6 жас толды. Тағы бір ауыр жыл өз мәресіне жетті. Алиханның аққан ауруына шалдыққанына 3 жылдың жүзі болды. Алайда отбасының әрі қарай ем қабылдайтын қаражаты жоқ. Қазірдің өзінде олардың қарызы 700 мың долларды құрайды. На сегодня нам требуется барлық мейірімді жандарды біздің балаға көмек көрсетуді сұраймыз. Бізге әлі де жілік майы жасушаларын отырғызу қажет, бірақ қарызымызды өтемегендіктен ем тоқтатылды. Күн сайын баланың жағдайы нашарлап келеді. Бүлдіршініміздің өмірін сақтап қалуға көмек берулеріңізді сұраймыз. Аққан ауруы деген диагноз Алиханға 2013 жылы қойылды. Осы уақыт ішінде бала бірнеше химия курсынан сәулелі терапиядан өтті. Енді оған жілік майының жасушаларын отырғызу керек. В первую очередь мы приехали его, конечно, поздравить. Біз баланы туған күнімен құттықта барлық адамдарды Алиханға көмекке суды сұрауға келдік. Олар Израильде 3 жыл бойы ем қабылдап жатыр. Ақшасы бітті. Сондықтан қол үшін созамын деушілер жоқ емес деген үміттеміз. 3 жылдың ішінде Өтеевтер отбасы жүздеген қайырымдылық қорынан жәрдем сұраған. Германия мен Ресейдегі 2 ұйым ғана қол ұшын созды. Еліміздің денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігі жілік майын отырғызу операциясына қаражат бөлді. Алайда шетелдік ауруханада жату үшін күніне 1750 доллар төлеу керек. Сол себепті Алиханның ата-аналарының қайырымды жандардан көмек сұраудан басқа амалы қалған жоқ. Дариға Ташынова, Динара Бектурова, Ярослав Исаев, 24 KZ, Израильден.